Сабир Садыкжанович, түшүнүктүү эле болдубу? Ооба. Негизги биздин планыбыз шаардын территориясын чоңойтуш. Бил ошол боюнча иш алып барабыз 45-жылга чейин. Ал жерде конкретно жазган эмес, мына жылы мынча чоңойтобуз, мына жылы мынча 45-жылга чейин биз аракеттерибизди жүргүзө беребиз. Чоңойтуш боюнча эгерде АТР болуп калса, туурабы? АТРдин алкагында биз ушул сунушту беребиз. Экинчи маселеңиз боюнча бүгүнкү күндө туура айтып атасыз. Шаардын 1060 гектар жөнүндө калган курулуш, башка нерселер ошол жөнүндө сөз болот. Шаардын ичи жөнүндө. Кантип порядок кылабыз, эмне кылабыз, генпланда биз эмнелерди пландаштырдык. Ошол. Саламат сұрағым. Генплайын жақында бұлайсың бұл. Бұлай жақында. Жақындатты, чоң айтып. Бұна мен сұрайым, бұна 13 тұрады, азыр дом құрып атап, 13. 13-ті азыр 1100 қожалыққа дом құрып атап. Анан кейін үлгі жаққа кеткенде, бұна geçen, қош көрген қағады geçeyін. Қош көрген көшесі, мұна қызықта сызып тұрады да. Ошо 13-тан башлап, нары жоғарыға Абдулла Наби билан кеткенде Нұрсұлтан, сен тұрсың. Абдулла Наби билан нарыға кеңешті жолы четкенше, үлгі жағын мұна сол жағын. Бір де сас объект жоқ да. Ошода 1000-дан ашық қожалық бар. Азырғы 13-те азыр 1000-дан ашық қожалық жасап атат, ошода ешкі вартал бар. Сарақсы билан жаңы аяқ, бияғы қош көрген айына. Ошында мұнда қарасаңар, же мектеп, же детсад, же башка bir социальный объект жоқ та. Азыр мына ел жашап атқан жерде, 13-тен қош көрген көзіге кеткенде, домға азыр план түзіп атасаңар, дом салынып келешекте. Ошында оша тегеректе, где-то 100 гектарда тегерегінде, бірде социальный объектке мектепте, же башка детсадта шундай қызыл түзіп, шунун ичинен жай тапса болмайды. Анан тоқтап тұр. Оны көбірек тұрады, бірақ енді жақта. Айлы үкіметті бош жері. Нары жоқта 10 гектардан ашық. Анан кейін, нары елді жақта 20-ге чейін 30 гектарда жер тұрады. Ошақтан бір қараштырып, егер шаһарда мүмкіншілік болып қалса, ошақтан сатып алып, ошында бір социальный объект, домны сатып құрғаны планлаштырса болмайды. Ошында бір қараштырып, мені мысалсы бұлға қос көрген кетінде кетіп отады, екі қожалық, 100-дан ашық қожалықта азыр үйі келешекте алығы дом құрып отады, одан да азына көрініп тұрады. 100-дан ашық қожалықта ошады. Енді бүгін жердер 90-шы жылы Аббас Жұмағұловты династиядан берілген жерде бұлар барлығы жаңы қоныш. Ошын үшін мен сүрішім нарығы алды айлы үкіметтен ош қызыл сызықты айлы үкіметті территориясына алып, ошырды енді жаңы қоныш барлығы жаш үйгілер. Шүн үшін ошы қызыл сызықты жоғарыға алышын мен сүрішті. Саламатсыздар, құрметті шаар тұрғындары. Абдырайым әке, сіздің айтып отқан ұсынысыңыз тура эле. Бұл ушул кварталда Сосабек мектеп каралган меселе. Бүгүнкү күндө биз азыр пландаган кеп калмайча, бул жерде өзгөрүш сичи деген шарт жазып атабыз келечектеги. Бул жерде Сосабектер бар, 2 садик, 2 мектеп каралган. Ошондой эле бүгүнкү күндө алсасың да биз 2 объектке Сосабек сунуштап атабыз. Бирөөсү бул айлык бүткөндөгү үлүштер бүгүнкү күндө. Ушул жер менен ушул жерге Сосабек сунуштап атабыз. Себебинде келечекте бул жерлерди трансформация кылабыз или айлык бүткөн сатып алуу жолу